Астанада аламан айтыс өтті. Бас жүлдені жеңіп алған ақынға су жаңа темір тұлпардың кілті табысталды. Айта кетейік, жыр додасы Ер Жәнібектің 300 жылдығына арналған болатын. Оған Қазақстан, Қытай және Моңғолиядан келген ақындар да бақ сынасты. Жыр бәйгесінде кімнің бірінші келгенін тілшіміз Ербол Мәндібек баяндап береді. Ер Жәнібектің 300 жылдығына арналған ақындар айтысының әлқиссасын Айбек Қалиев пен Еркебұлан Қайназаров бастады. Әртүрлі әлеуметтік әрі ақындардың жалықтырмас тақырыбына айналған жемқорлық жайы бұл жолда назардан тыс қалмады. Ерке шал сол әдімнен шаршап болды қол кетпей арқалыққа құт қонбайды. 18 миллион теңген ештең емес одан зорын жұтса да күп болмайды. 18 мың қаламды қылғытса да бұлардың жұқырына жұқ болмайды. Жыр додасына келген жұртшылық ақиқатын айтқан ақындарға ерекше қол соғып жатты. Алайда халықтың көңілінен шыққан ақындарға баға қоюға келгенде қазылар сараңдық танытты деп налыды көрермендер. Мысалы, Ринат Зайтовтың сөзін сағынған қауымның деребесі қозды. Ринат әдеттегідей халықты отты сөздерімен үйіріп әкетті. Алайда ол бұл аламан бәйгенің келесі кезеңдеріне өте алмады. Ринат қатысатын болса, зал бермейміз деп. Мен сонда не Қазақтың жауымын ба, Қазақстанның жауымын ба? Неге десе жоғары жақ айтты. Жоғары жақ кім ол айтып отырған? Мысалы оған мәдениет министрі телефон шалып айтпайтындар, Ринатты қатыстырмаңдар. Әсем Ереже қызы осы айтыста ешқандай саясатты да саясаткерді де сөз еткен жоқ. Мақсат Ақанов пен Кәдіуілге қыз бен жігіт айтысын жасады. Айтуынша ақындар ақиқатты айтамын деп артық кетіп жатады. Сондықтан кейінгі жас ақындар шындықты айтуда аға буыннан үйренуі қажет деп отыр. Мысалы жаңа Айбек айтты ақиқат, Торғайдың әкіміне қатысты айтты. Нақты бір адамға байланысты айтылса жарайды. Біздің ақындардың артық кетіп қалатыны мысалы жалпы министрлер сондай деп қолын сілтей салады. Мысалы бізге жүрсін ағалық етеді, айтындар дейді ақиқатты, бірақ көпке топырақ шашпаңдар дейді. Ал енді ақындардың сахна сыртындағы тірлігі туралы. Олар астарлы саясатты сахнада ғана емес, тар бөлмелерде де отырып ақ тамаша айтады. Тіпті әлемдік деңгейдегі саясатты сөз қылатындарын байқадық. Сіз енді Барак Обама сияқты бір столға шабуыл жасап отырмайтын шығарсыз. Жоқ, бір күнде тойып алды мәселе қара. Барак Обаманың жаңағы бұшты жеңіп келуін айтайын да бұл жерден. Мысалы кейбір кезде Барак Обама сияқты боласың. Бір тойды басқарғың келеді, крутой. Бірақ ана жақтан Ринат келіп тұрады. Не істейсің? Жәймен ананы жамандайсың, құртасың. Саяси әңгімелер осы. Бұл аз ұпай алып айтыстың келесі кезеңіне өтпей қалған ақындардың бейқам отырысы. Ал қазылардың жоғары бағасын алған ақындардың барлығы бас бәйгеден дәмелі. Алла қаласа мініп атсақ мінеміз енді ел қатарлы. Енді Алла біледі оны. Менен де сойқан ақындар жүр көрдің ғой жаңа. Менде ондай қазір 99% ондай ойда тұрған жоқпын, көлік аламау деген. Бірақ енді Құдай қалап беріп жатса көреміз енді. Құдайға шүкір жалғыз емес, біз елі бар жұрт, қаншама ағайын, бауыр бар. Бауырларын біреуін мінгізетін шығармыз. Дегенмен 14 ақын қатысқан айтыстың бас бәйгесін астаналық Еркебұлан Қайназаров жеңіп алды. Сөйтіп ол жүлдеге тігілген темір тұлпарды тақымына қысты. Бірінші орын алған керекулік Аспанбек Шығатаевқа 1 миллион теңге берілді. Қалған қатысушы ақындар да қомақты қаражаттармен марапатталды. Ербол Мәндібек, Жалғас Айылбеков, 7-арна.